Так, сағат қанша болды өзі? Так, тұрайық, все. Қораны салып бітіру керек еді өзі. Мынаны кеше быт-шыт қылып кетті ғой криперлер. А, кстати, блоктар алып аласың, керек болып қалар. Криперді жаруға. Так, бергелі крипер. Нұрлан қалам лайфхак пайдаланайын. Ой, кейін пайдаланамын. Такс. Мына жақта қандай сүйкімді құлын. Біздің аттар не болып жатыр? Әнім екеуміздің аттарымыз. О, менің атым қап-қара сүйіп-сүйкімді деп па. Негізінде бүгін не істеу керек өзі? Қамқор кетіп қалды ауылға. Видео түсіретін ешкім жоқ. Мәссаған. Мына жер быт-шыт болып жатыр ғой. Мына жаққа көпір жасап қойыпты до того. Так. Ойбой. Так, тез-тез тұрайын. Так, барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Мике. Бүгін біз не істейтінімізді өзім де білмеймін. Немесе біз бүгін так, ана жаққа біреу бірдеңе қойып кетіпті. Мына кімнің үйі деп сұрап отырсаңдар, ол менің інімнің үйі. Яғни ол келген болатын осы выживанияға. И ол да істеген. Қазір біраздан кейін ойнайсың кетіп тұр. Так. Не видео түсіріп алайыншы адам ұқсап, одан кейін өз не істейсіңдер де өздерің біліңдер. Главный сол. Оданша барып Free Fire'ды ойнаса бер. Істемеймін, интернет мынша кетіп тұр. А? Жалғыз. Короче, тез-тез мына құм песоктардың бәрін, ой, землялардың бәрін алып алайық. Керек болады дейді. Ой, сынып қалды ма? Мына отыз жетпейді қазір маған талпа нәрселер сұрайды ғой менен. О. Ой. Так. Фак, фак, фак. Фак, фак. Ойнамайсың, қазір түсіріп алайын, содан кейін. Екінші видеоны түсіресің. Бүгін біз не істейміз енді? Так, ендеше бүгін саяхатқа шығайық онда. Мен заттардың бәрін дайындап қояйын. Менде көп қарыздарым бар еді да. Қателеспесем. Ал мінекей, алып алайын. Факел и сосын тамақ менде керек емес деп ойлаймын. Но все равно керек, ала салайық та пешке жандырайық. Өздерінше күтеміз деген ойдамын. Достар, сендер лайктарыңды басып кетіңдер, каналға тіркеліп тез-тез 200 подписчикке жетейік. Так. Қыстымай жеп алайық стейк. Мен стейкті тамағым осы. Еще фарш қой деп па. Маған бір тамақ жетпейді, сондықтан кішкене тамақтарды алып алайын. Қанша екен? Маған қойып қояйық. Болды. Қазір біз саяхатқа шығатын боламыз. Түн батып бара жатыр, маған көріп бейінші тағы. Қайда түс екен бұл, шыға беруге болады. Қамқор кетші, пожалуйста. Пожалуйста, жуаш. Мен мына жақта ойнап жатқан жоқпын. Пошел. Деймін, мына видео түсіретін кезде келіп алады өздері. Кетші деймін. Тамақ пісетін болды ма, піспейтін болды ма? Что-то қатып кетті. Точно ойна. Эх, интернетің де нашар. Батты. Түсінбедім. Сендерге 1 минут болса, Сендерге бір секунд алмаған дейтін вообще не болып жатыр мына жақта, өзім де түсінбей кеттім. Атымды алып алдым да шауып жатырмын енді. Ойбой, ағаштарың да бәле болды. Так, мен егер өліп қалсам, өзімнің үйімнен шығамын, өлең төсегімнен, так что керек емес деп ойлаймын. Так, мен өзім ауыл іздеуге кеттім. А мынаны істеп қойған ба не? Так, сонда осы жерлерде ау деймін перемен. Ауылды табу керек. Содан кейін сол жақтан барып заттарды алып қайтадан келемін. Құрт анамды алып келмеймін ол жақта. Тағы да неменеге тіреліп жатса, нормально жол салып бермей ма өзі? Үкімет қайда қарап тұра? Сол мына жақта қарап жүрейік енді. Юху! Достар, келесі бөлімде не істейін, оны комментарийға жазып кетіңдер. Ой, тез шабатын аттарын айтшы маған. Мәссаған, кеш батып бара жатыр, қылышымды алайын, на всякий случай дейді ғой. Өзім де қорқып отырмын. Бірақ маған ешкім жете алмайды ғой. Так. Так что қорықпай ақ қою керек сияқты. Мәссаған, не істесек болады ғой. Ой, енді тағы бір проблема шықты ғой. Өзім де адасып кеттім. Енді не істесем болады екен? Немесе төсек жасайын ба? Так, бергендер. Өлтірем сені. Өлтірем сендерді. На. Енді тағы да біреу керек. Так, анау ағаштарды тез-тез барып екі-үшеу алу керек, әйтпесе қас кеш болып кетеді. Төсегімді алып ұмытып кетіппін ғой. Мәш қазір даладан шығамын. Жалко, иә. Выживание бастаған жерімді ұмытып қалдым. Так, енді тез-тез маған верстак жасау керек. Верстак қайда? Бұлар тығылып тұрады ғой әшейін. Тез, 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 тез. Ұйықтаймыз. Таңертең таң атқанда саяхатқа аттанатын боламыз. Так, заттардың бәрін аламыз да кетейік тез тез. Атым қорқа бастадым. Атым қайда өзі? О, крипер. Атым қаяқта менің? Атым жоқ болса өмір сүре алмаймын да просто. Атым, атым, атым. Қаяқтасың ау? Жер жұтып кетті ма? А, міне екен. Сенен өзі үш бармақ жасаса болмайды. Так, кеттік ана жаққа, криперге шабайық, өлтірейік крипер. Крипер жер жұтып кетпейді, так что жақсылап істе. Қарашы, өзіңе ұқсайтын ат тауып алдым. Қандай сүйкімді сен. Алып кетейік па? Ладно, жүре берсін. Ой. Қайта су болғанына жақсы болды. Мәссаған, не болып кетті енді? Тупик деген осы. Нормально видео түсірейін десең, мына жақта бір жақта, мына жақта не қылды құрсын. Нормально адам болса видео түсірейік та да. Ой. Кеттік. Так, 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 шабамыз. А, мен мына жақтан қайтып келген екенмін ғой, ендеше былай жүрейік. Примерно. Не болып кетті, адасып кеттім ба, не қылдым құрсын. Кішкене былай жүрсем. Уи. Тез, тез маған бару керек. Тез, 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 тез. Так, кеттік. Уху. Мен ұмытып қаламын негізі. Карта бұл. Карта жасау керек еді. Сол картадан өзімнің үйімді тауып алатындай. Но мен оны ұмытып кетіппін. Ауылда новый өмір бастаған кезде жасаймын ғой. Опа. Еще менің үйім жақта вообще дым жоқ. Так, тез-тез жасау керек. Табу керек, то есть. Но бүгінгі серияда точно таба алмаймыз ау деймін. Жоқ, бүгінгі серияда таба алмаймыз ау деймін. Сондықтан осы жерден бітіре салайын видеоны. Достарым да сендермен бірге болған мен неге... О, қараңдар. Уху, қараңдар. Ой, джунглидан бірақ шықтық па, не? Ой, джунглидан бірақ шықтық енді. Сіздермен бірге болған мен, Мике. Сау болыңдар. Және о, панда, қараңдаршы. Сіздермен бірге болған мен, Мике. Сау болыңдар.